Бегемот ұнады ма саған, Бегім? Бегемот ұнады ма, бегемот? А? Там есть два прикола было, что они делали? Кіріп кетті судың астына. О, а все, на пруд, на пруд. Жыланға барамыз деп жолдан тайып кеттік қой че-то. Иә. Бегемот алып қашып кетті бізден. Мына жерде көрдің бе, водоворот болып жатыр, сол жерлерде жүр примерно. Иә, осы жерде тұр. Мына жерлерде жүр. Ана жерде жүр уже. Вон, вон. Вон, вон, вон. Куда, куда, мына. Мына жерде кәдімгі кипиш болып жатыр. А? По-моему, никакие звери не вызывают такой интерес у молодежи, как бегемот. Мына жерде. Ана судан шықса, күшті болар еді да, ары қаратай да съемка жасап тастайтын. Жақсылап тұрып. Пико, бегемотты жүзер ме едің? Адамға тиіспейтін болса, бірге жүзер ме едің? Жүзер едім. Ja, сендер жүзер ме едіңдер, балдар? А? Үстіне отырып алып. Күшті емес пе? Не? Ой, страшно, да, бегемот?